Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Кейбір көзілдіріктер жағыннан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзалармен сіз алыстан да, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Дива оптика салоны. Әбілқайыр хан даңғылы 44, корпус 1. Телефоны 24-84-84. Ағайынды Жұбановтар көшесі 290. Телефоны 51-35-00. Жаңалықтар шығарылымы Дива оптика салондар желісінің қатысуымен дайындалды. Ассаламу алейкум, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Шу станциясында теміржол апатының салдарын жою жұмыстары аяқталды. Жамбыл облысында жолаушылар пойызы естеріңізге салсақ рельстен шығып кеткен болатын. Осы аумақта апаттың салдарын жою жұмыстары толықтай аяқталды. Қазір Мәскеу мен Алматының теміржол институттарының мамандары жұмыс істеп жатыр. Қазақстанға Ресейден жанар жағармай кіргізуге 3 айға тыйым салу туралы бұйрыққа осы аптаның соңына дейін қол қойылды. Бұл туралы бүгін энергетика министрі Қанат Бозымбаев мәлімдеді. Қазір құжат тиісті органдарға келісу үшін жолданған. Министрдің айтуынша, Ресей тарапынан бұған қатысты қарсылық жоқ. Бүгін елде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Биыл республика бойынша мектеп бітірушілердің 70% сынақ тапсырады. Мектеп бітірген 147 мың түлектің басым бөлігі ОБТ-ны қазақ тілінде тапсырады. Сынақ 5 пәннен өтеді, 3 міндетті пән, қалған екеуі түсетін мамандығына сәйкес бейінді пән. Ақтөбеде ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыруға дайындалып жүрген мектеп түлегі пышақ жарақатынан қайтыс болды. Оқиға 17 маусым күні түнде болған. Төбелес барысында 2 жасөспірімді пышақтаған 18 жастағы бозбала облыстық балалар клиникалық ауруханасына жеткізілген. Алайда бірнеше сағаттан кейін көз жұмған. Оның қасында болған тағы бір түлек қазір ауруханада ем алып жатыр. Облыстық ішкі істер департаментінің хабарлауынша адам өлтіру бабымен қылмыстық іс қозғалды, күдікті ұсталып тергеу жүріп жатыр. 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылында таң атқалы көлік кептелісі. Бұған жол жөндеу жұмыстары себеп. Құрылысшылар бұл жердегі шағын шұңқырды бітеуі тиіс. Қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің басшысы Руслан Төреғалидің айтуынша, құрылыс жұмыстары ертеңге дейін аяқталады. Ал ертең 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылы мен Мәншүк Мәметова көшесінің аралығындағы жол бөлігі жабылмақ. Бұл 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылының Мәншүк Мәметова көшесімен қиылысынан Сапар автовокзалына дейінгі аралық. Мұнда таң ата көліктер кептеліп қалды. Жолдың бойындағы үлкен шұңқыр ашық жатыр. Күн батқан соң бітеу үшін ашық қалдырған. Құрылысшылар бұл іске бүгін түнде кірісеміз деп отыр. Көлік жүргізушілері 10-15 минуттап тұруға мәжбүр. Ұнамайды. Не болып жатыр деп ойлайсыз? Да, жолдар дұрыстау керек қой өзі. Бір сағатта бітіру керек қой. Күтіп тиісіп қой. Соны енді бір жерлеп созат етсе осы тесікті. Білмеймін. Вообще жаман. Енді тұрмыз мына қаншама кешігіп жатыр жұмыстан деген. Жол жаман. Істеу керек мына жұмыстан. Сол енді 6-7-тен кейін істесе часбек басылады ғой. 7-тен кейін вообще техника аз қала бойынша. Ну түнде істеу керек. Түнде? Иә. Ертең 312-ші атқыштар дивизиясы даңғылы мен Мәншүк Мәметова көшелерінің аралығындағы жол бөлігі жөндеу жұмыстары басталады. Көлік қозғалысына шектеу қойылады. Құрылыс жұмыстарына Ерхат жолдары жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Қазіргі таңда 312-ші атқыштар дивизиясындағы яғни жол ақауына байланысты кешкі мезгілде біз түнгі уақытта яғни бұл учаскені ашып дайындаған болатынбыз. Қазіргі таңда бетонды құю жұмыстары жүргізілетін болады. Сонымен осы айта кетейін жайт, тағы да түн мезгілінде 312-ші және Мәметова көшелерінің қиылысы жабылатын болады. Жабылып, асфальт жамылғысы алмастырылатын болады. Мәншүк Мәметова көшесін айтатын болсақ, енді алдынан бері айтып келе жатырмыз, бұл көшеге қайта жаңғырту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Яғни 4 жолақты жол қозғалысынан 6 жолақты қозғаласы болып ұйымдастырылады.
Ақтөбедегі 5000 шақырым жолдың 75% жүруге жарамсыз. Бұл Ақтөбедегі облыстық және аудандық маңызы бар жолдарды жөндеуге 7,8 миллиард теңге бөлінді. Жоспар бойынша 298 шақырым жолға күрделі және орташа күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуі тиіс. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбеге Қостанайда жасалған Аңқай маркала 70 жолаушылар автобусы мен Эвека маркала 10 мектеп автобусы жеткізілді. Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев Қазақстан халқына мың алғыс ескерткіші түбінде қоғамдық көліктерді жолаушылар автокөлік кәсіпорнына салтанатпен тапсырды. Айман Болатқызы. Ақтөбеліктерді қазір мазалап тұрған екі ең негізгі мәселе бар. Оның бірі көше-көше үйіліп жатқан тұрмыстық қалдықтар, екіншісі қоғамдық көліктер. Аймақ басшысы 40-ын аштаған 41-ні де шыдай деп тұрғындарға басу айтты. Біз енді халықтың ренішін жақсы түсінеміз, бірақ оның себебін де сіздер жақсы білесіздер. Бізде екі компания жұмыс жасайды. Біреуі жекеменшік компания, екіншісі мемлекеттік компания. Өзі бізде 58 бағыт бар. Сол 58 бағытты 438 көлік қамтамасыз етеді. Өкінішке орай, мынау жекеменшік алған автопарк компаниясының жұмысын қалай екенін білесіздер. Өте нашар, өйткен себебі көліктердің жағдайы нашар. Көптен бері жаңа көліктер алынбаған. Мен әрдайым айтам, тағы да қайталап айтам болады. Қазақстанда Ақтөбе сияқты облысын орталықтары аз шығар. Ескі, баяғы 30-40 жыл болған пазиктердің жүретіні. Ол дұрыс емес. Сондықтан біз осы автобус паркын жаңартуымыз керек. Жолаушылар автокөлік кәсіпорнына былтыр 50 автобус сатып алынған. Осы жолы паркі тағы 70 автобусқа толықты. Мүгедек жандарға арналған арнайы техникалармен жарақтандырылған. Сонымен қоса бұл автобустардың қазіргі таңда құны 25 миллион астам соманы құрап отыр. Жалпы 70 автобус алынған болатын. Сонымен қоса мектептегі балдар тасымалдау үшін 10 мектеп автобустары алынған болатын Ивеком арқылы. Және де осы барлығы БРК лизинг арқылы алынған. Бұл, яғни, Қазақстан бойынша Ақтөбе қаласы бірінші болып осы бағдарламаны пайдаланған болатын. Жоба Нұрлы жол бағдарламасы шеңберінде бүтін ел бойынша алғаш бізде жүзеге асып отыр. КДБ лизинг енді осы жобаны Қазақстандағы қоғамдық көліктерді жаңалау үшін өзге өңірлерге де ұсынбақ. Биылға 20 миллиард теңге бөлді. Жобада 30% жергілікті бюджеттен қаржы бөлінді, жаңа табыс компаниясына. 54 миллион теңге. Бұл пилоттық жоба болғандықтан өте жаңа қол жетімді пайыз бойынша берілді. 3% және 5 жылға дейін. Қайтарымы енді ол сол осы қазіргі тарифтердің шеңберінде болады. Халыққа де мысалы менің ойымша тарифтік тарифтер қатты көтерілмей, және осы деңгейде ұсталынып тұратын болады. Мына көліктер 2 миллиард 178 миллион теңгеге сатып алынды. Оның 70% лизинг несие, 7 жылға 3% өсіммен берілді. Дұрыс емес шығар, енді халықтың ақшасын мынада орын-орнына жіберу керек деп ойлаймын. Енді бұл да керек шығар, тасымал жеке көлік боламын. Халыққа істеватыр ғой, істесе де. Көңіліміз онша толмайды. Жеке болса әрине өз жеке болғасын, адамдарға бір нәрсе істеу үшін, жақсылық көрсету үшін, беру үшін деген сияқты өздерінен шығару керек қой. Өздерінен шығарса, ол жеке бюджет деген сол болады мысалы. Өздері алу керек машинаны. Әкіметтердің жұмсайтын ақшалары бөтен жерлер бар ғой. Жұмсасын керек жеріне. Автобус алып беріп оларға, олар автобуспен 8-ге дейін жүреді кешкі. 8-ден кейін жүрмейді. А халық 10-ға дейін, 11-ге дейін жатпайды ғой. Бәрі автобус күтеді. Частный таксилер жүкіреді. А частныйлерге біздің пенсиямыз жетпейді үйге жетуге. Автобустарды ол деген дұрыс емес, оны бюджеттің ақшасын алып жатқандар. Бюджеттің ақшасы міне переходной мост істейміз деді уже неше жыл. Жолдарды істесін. Бізге бастысы сапалы қызмет көрсетсін, қалғанына араласпаймыз. Жолаушылар автобустары 56 орындық Еуро-5 стандартына сай газ қозғалтқыштарымен жабдықталған. Газбен жүретіндіктен экологиялық таза автобустар деп таныстырылды. Сондай-ақ қоларбадағы мүгедектердің салонға кіруіне ыңғайлы жылжымалы пандустары бар. Автобус ішінде бейне бақылау жүйесі қарастырылған.
Автобустар отандық өнім саналат. Костанайдағы Аллюр компаниялар тобының аумағында жасалған Анкай маркалы 70 автобус қолдану үшін жолаушылар автокөлік кәсіпорны басшылығына табысталды. Ключей, символа, это старт. Давайте поаплодируем, друзья. Осы салтанатқа орай бүгін Әбілқайыр хан даңғылы бойында көлік қозғалысы шектелді. Халық арасында сауалнама жүргізіп жүргенімізде қит етсе жол жабатын әдетіміз деп тұрғындар оған да бір шамданып алды. Онсыз да әр жерде жөндеу жұмыстарының жүргізілуіне орай қала іші кептеліс. Жол жаба береді, пробка везде, әрбір жерде. Үйге жете алмайсың. Кейде спортсмендер жүгіріп қояды, жүгірсің қаланың шетінде тұрасың. А қаланың ішінде пробка істеп не бар? Кейбірі автобустармен қатар аялдамаларды да қайта жаңғыртуға жеттейді. Смотрите, стекло, остановка были раньше крытые. Міне қараңыз, шөлмектен жасалған аялдама. Қыста суықтан, жазда күннен қорғамаса, бұл аялдаманың не керегі бар? Мазақ қылғаныма адамды, ең болмағанда аялдамалардың төбесін көлеңкелесін. Ал қоғамдық көлікте жолақысы сақталама. Әзірге беймәлім, ақтөбеліктер ғана автобусқа 55 теңге төлейді деген жолаушы тасымалмен айналысушы мекемелері жергілікті биліктен тарифті көтеруді сұрап отыр. Айман Болат, Мирлан Аманжолов, тәулік. Күн суғаны солақ, тұрғындар жағажайларға ағыла бастады. Қалада бейл 14 жағажай қызмет етеді. Оның екеуі тегін шомылуға болатын коммуналдық жағажайда, қалғандары жекенің қолындағы ақылы жағажайлар. Су жағасындағы демалыстың қалай өтіп жатқанын тілшіміз көріп келді. Бұл жекенің қолындағы ескі жағажай, жан-жағы қоршылған демалыс орында тынығу ақылы. Жетімен 12 жасқа дейінгі жеткіншектер 200 теңге, ересектер 400 теңге төлейді. Жағажай әкімшісі мұндағы тірлік соңғы 3-4 күнде жанданғанын айтады. Оған дейін күн салқын болып, демалушылардың қарасы көрінбеген. Бүгін түстен кейін Елек өзенінің жағасында 10-нан астам адам тынықты. Су жақсы, шамамыз дейді. Бірақ әлі мерзімі келген жоқ қой, шамалайын. Жылытып деген ойдан. Платный жерлерде мысалы спасателдер болады. Бұлат солай. Ал бұлай бесплатын жерлерде өзің бұлай. Ешкім барамайды. Может, өзің батып кетсең, қауіпті деп ойлаймын. Ескі жағажайда судағы демалыс қауіпсіздігін тәулігіне екі құтқарушы бақылайды. Батыр Бектемісов солардың бірі. Төтенше жағдайлар департаментінде арнайы құтқарушылық курстан өткен. Бөтелкілдер тұрған жерге дейін ғана шомылуға рұқсат етіледі. Бұл төтенше жағдайлар департаменті мамандары белгілеп кеткен аумақ. Өйткені әрі қарай су асты терең 5 метрден асады. Жақында мас күйінде суға түскен бір әйелді құтқарып алдық. Ол су жұтып қойған. Қалада жеке жағажайлардың саны 12, олардың бәрінің су асты тексеріліп, құтқарушылардың рұқсатын алған. Сондай оқытылған құтқарушылар бар. Халық жабай жағажайлар жағаламасы үшін биыл екі коммуналдық жағажай ашылды. Бұларда тұрғындар тегін шомылады. Елек өзені бойынша суға түсуге тыйым салынған жерлер, тұрғындар қалашындағы су иірімі, Расовхоз ауылына баратын көпірдің асты, ескі және жаңа земснаряд, одан кейін Заречный ауылына баратын көпірдің асты, және де Ақтөбе су қоймасында бүкіл жерде суға түсуге тыйым салынады. Тек қана ұйымдастырылған жағажайларда ғана суға түсуге болады. Бас құтқарушы Исатай Ержанов коммуналдық жағажайлардың ашылғанына қарамастан, жабайы жағажайларда демалатындар әлі де бар дейді. Оларға қазір ескерту жасалып жатыр, кейін айыппұл салынады. Гүлвира Сейтенова, Жаслан Жұбай, тәулік. Мемлекеттік қызметкерлерді жұмысқа қабылдау кезінде меритократия қағидаты сақталуы тиіс. Сол кезде ғана олар мансаптық сатыда өсе алады. Қабілеттері мен еңбектері артады. Бүгін бұл мәселе Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаментінде талқыланды. Мемлекеттік кәсіпорындар мен ұлттық компанияларда бюджеттік мекемелерде бос жұмыс орындарына ашық байқау жарияланбайды. Тәжірибелі білікті мамандардан гөрі туыстар мен жора жолдастарын жұмысқа қабылдай беретін басшылар көп. Мәселенің алдын алуға Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаментінің мамандары кірісті. Олар мемлекеттік қызметкерлердің меритократия қағидаты арқылы қызметте өскендерін қалайды. Бұл жерде ең біріншіден жалпы қызметкерлердің мотивациялығы, олардың қызмет барысында өсу бірінші орын алу керек. Екіншіден ашықтық қағидасына келетін болсақ, кейбір кездерде жалпы облыс бойынша мынандай фактілер анықталды. Мәселен, бір мекемелердің басшылары өзінің қарамағына, өзінің туысқандарын алу фактілер болды. Яғни ол бухгалтерия немесе сатып алу мен айналысатын қызметкерлерді алып, өздерінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы бір нышандар туындауы мүмкін.
Өңірде бәке, сәке деп таныстарын жағалап, туыстар арқылы жұмысқа орналасатындар жетерлік. Мекеме басшыларда кетер емес. Көбінесе өз туыстар мен балашағаларын мекеменің есепшісі етіп тағайындайтындар да бар. Бұл сыбайлас жемқорлықтың болуына бірден бір себеп дейді мамандар. Әсіресе аймақтағы спорт, денсаулық сақтау салаларында мұндай жағдайлар жиі кездеседі. Облыстық наркологиялық диспансердің бас дәрігері өз қызын есепші ретінде тағайындаған. Кейін қызы жұмыстан шығарылды. Жастар облыстық балалар жасөспірімдер спорт мектебінде директоры Грибовской өзінің қызы Грибовскаяны бухгалтерияға жұмысқа алған. Яғни ол, мен ойлайым, білесіздер ғой, енді қол қою құқығы бірінші басшыда және бухгалтерде кезгелген қаржылық. Егер басшы мен бухгалтер екеуі тума туыс болса, онда таза сыбайлас жемқорлық фактілеріне орын әкелетін. Әкелетін факты осы жерде көрініп тұрған сияқты. Біздер осы анализден кейін, талдаудан кейін әдейі ұсыным енгізіп, қазіргі таңда жаңағы қызы жұмыстан босатылды. Жоғарыда аталған мекемелердің басшылары мен өкілдеріне кадрлық саясаттағы меритократиялық қағидаттар түсіндірілді. Мемлекеттік қызметке арнайы тапсырылатын тесттен өту көрсеткіші 37%-ді құраған. Яғни тест тапсырған 10 адамның 3-4-еуі ғана сыннан өтеді. Бұл сынақтың қиындағанын көрсетеді. Мамандардың сөзінше, электронды еңбек биржасында да бос жұмыс орындары туралы ақпарат сирек беріледі. Әсел Салимова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бірыңғай зейнетақы жинақтау қорының мамандары зейнетақы жарналарының уақытылы аударылуын қадағалауға кеңес береді. Бүгін қор қызметкерлері ашық есік күнін өткізіп, халыққа мұның мәнін түсіндірді. Зейнетақы жинақтау жүйесіндегі өзгерістерді еске салды. Елімізде жұмыс істейтін және ешқашан жұмыс істемеген азаматтардың базалық зейнетақы мөлшері бірдей қазір. Ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54%-ы. Ол шамамен 15 мың теңге. Бірінші шілдеден бастап базалық зейнетақы тағайындау тәртібі өзгереді. Базалық зейнетақы азаматтардың еңбек өтіліне қарай есептеледі. Егер еңбек өтілі 10 жылға дейін болса, оның базалық зейнетақысы ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54% мөлшерінде болады. 10 жылдан көп болса, әрбір асқан 1 жылға қосымша 2% қосылып отырады. Базалық зейнетақының мөлшерін мемлекеттік зейнетақы төлеу орталығының мамандары есептейді. Ал зейнетақы жинақтау қорының қызметкерлері тұрғындарға болашақта сан соғып қалмау үшін зейнетақы жарналарының уақытында аударылып тұрғанын қазір тексеріп отыру қажет деп кеңес береді. Зейнетақы жарналары ол үздіксіз жүріп отыру керек. Себебі біз алдында да айтып жүрдік, базалық зейнетақыға өзгеріс кіріп отыр осы шілде айынан бастап. Болашақта осы базалық зейнетақы еңбек өтіліне байланысты есептелінетін болады. Неғұрлым еңбек өтілі көп болған салымшылар базалық зейнетақысы да көбірек болады. Ал сол еңбек өтілінің есептелуі жарналарынан ай сайын жаңағыдай жіберіп отыруына тікелей байланысты. Себебі бір айдан мысалы 2-3 ай одан да көп үзіліс болып қалған жағдайда мысалы ол салымшы сол мекемеде жұмыс істегенімен ол еңбек өтілі болып есептелмейтін болады. Жарналардың түсу кестесін қордың Сәңкібай Батыр даңғылында орналасқан халықтық кеңсе ғимаратындағы бөлімшесіне барып білу керек. Сондай-ақ есепті электронды поштаға сұратуға мүмкіндік бар. Бірыңғай зейнетақы жинақтау қорының мобильді қосымшасын жүктеп алып та жарналардың түсу жайын қарап отыруға болады. Жеке зейнетақы қорлары болған кезде бізге жыл сайын почта арқылы келіп отыратын конверттер. Көбінесе қазір ондай конверттер біз жібермейміз, себебі цифрландыруға өтіп жатқандықтан барлық осындай зейнетақы шоттарындағы есептің және инвестициялық табыстың өсу туралы мәліметтерді біз енді электрондық жүйе арқылы береміз. Бұл жерде ең бастысы бұл ұялы қосымша арқылы телефон, смартфондарға жүктеу арқылы алуға болады. Және де зейнетақының сайтында жеке кабинет бар. Әрбір вкладчиктің жеке кабинеті болады. Сол жеке кабинетіне электронды кілт арқылы кіріп, өзінің зейнетақы шотындағы ақша қалай төленіп жатқанын, мысалы жұмыс берушілер көбінесе ай сайын міндетті түрде жібермеуі мүмкін, мысалы кешіктіріп жіберулері мүмкін. Сондай болмас үшін жаңағы салымшылар өздері соны қадағалап отыру керек. Қазір біздің облыста зейнетақы қорына жарна аударып отырған 521 мыңнан астам салымшы бар. Жиналған сома 433 миллион теңгеден асады. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмәм. Аман сау болыңыздар.